Assalamualaikum Furqat ağa. Алейкум ассалам, салам алейкум, жігіттер, көрермендер. Мен жағдайым 6 жылдан бері осы азамат үшін грижамен қиналып жүрген. Башқар баратын жерлер қалмады, медицина жақтында емделдім. Енді міне Құдайға шүкір осы Асқар өзіміздің ініміз екен. Соны тауып емшіге келіп, міне жақсы болып тұрмын, жағдайым жақсы. 15'te 5 13'te 5. 13'te 5. Aha. 13'te 5. Yani. Endi gazim meni 8'de 5 bo'ldi. So'ng quvonib o'tirdim. Meni ko'rganlar, bilganlar meni жағдайым жақсы. Осы мамамға o'shim советую, короче, sen kelinglar, emdinglar, ауырмаңдар. O'shim бәріңдерге денсаулық тілеймін. Рахмет. Алла разы болсын бәріңізден. Bu до и posle'ni aytib berіңіз қалай? Bұрын үйде. Сол 5 грижам бар еді, ең үлкені 13'те 5 еді. Енді қазір последнийіне түскенде 8'де 5 болды. Үлкеніңіз, иә, үлкеніңіз. Қалғандар уже азайып кеткен. Үшеу қалған, екеу болды, жоқ. Соған жүруімden de өзі чувствуется, да, жүргім жақсы, тамақ бұрын жүрегім ауырып, осының бұндай бір проблемалары болып, в общем, надежданы жоғалтқан едім, шынын айтқанда. Енді қазір міне жақсы, емделіп жатырмын. Аллаға шүкір. Енді результат жақсы болады деген үміттімін. Бірінші Алланың қолында, екінші міне өзіміздің осы мамамыз бар екен. Барған жерлер қалмады, Өзбекстанда қалмады, Тәжікстанда қалмады. Өзіміздің Қазақстан елімізде осындай жігіттерге рахмет. Сендерге денсаулық тілеймін. Алла разы болсын, рахмет сізге. Жақсы. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Жақсы. Ассалаумалейкум, көрермендер. Мынау біздің жаңағы 13'те 5 мм пациентіміз. Осы пациентіміздің несі емді 3 сеанс қабылдағаннан кейін, міне бір аптадан кейін МРТ-ға түскендегі нәтижеміз. Міне 13'те 5 мм сагитальный срезін көрсетіп жатырмын сіздерге. Алдындағы срезбен мына срезді салыстырып көруге болады. Қарапайым адам менен маман адамда бұл жерде нәтижемізді көрсетіп жатырмық сіздерге. Бұл жерде жаңа алдыңғы срезді қарасаңыз, міне 3 пен 2, 2 пен 3, 3 пен 4 соның бәрі таза. Тек қана 4 пен 5'imiz қалған. Мына жерде жалғыз ғана қалып тұр. Қалғаны таза тұр. Қалғанның үшеуі майда еді. Тек қана жаңа 13'те 5'imiz еді. 13'те 5'тен мына аксиальный срез. Аксиальный срезді көрсетіп жатырмын сіздерге. Міне бәрі. Нервный корешок қыспай, не алмай, өз орнында бабына келген. Міне. Результатты олай ісімізді осылай көрсетеміз. Мына жерде, мына жерде, жаңағымыз неміз осы. Так, енді миллиметрлерін айтайын сіздерге. Қорытынды қағазда тұр. Мына жерде жаңа 13'те 5 миллиметрімізден тек қана мына 8'де 9 деген мынау қалған. Қалғанның бәрі уже қарапайым неге төмендеп жоқ болуға, яғни өзінің баяғы бабына түсуге кеп тұр. Мына қорытынды қағаз, мына рахмет. Мынау несі? Мына сол пациентіміз. Мына қорытынды қағаз, мынау так неміз неге түскен уақытында, мына түскен несін сіздерге мына жерден көрсете қояйын. Өзім айтпай көрсетіп, мына май 22-23 деп тұр. Мына жерде мына срезді көріп тұрсыздар. Біреуі ғана қалған, қалған 8'де 9. Яғни 13'те 5 мм 8'де 9'ға төмен түскен. Бұл өте керемет көрсеткіш. Енді Құдай қаласа тағы бір сеанспен ем алып жібереміз. Сөйтіп Құдай қаласа жоқ қып, Құдай қаласа давалап емдеп жібереміз.
Біз мынау нәтижеміз осындай. Ісімізді МРТ қағазбен істегенімізді көрсетеміз. Біреу өзіміздің әңгімеміз емес, біреудің әңгімесі емес. Міне осылай іспен көрсетеміз. Құдайға шүкір, нәтиже міне осындай бізде. Біз деген істеген ісіміз осы. Істеген ісімізбен көрсетеміз. Арық көрініп, семіз шыққанда ұнатамыз. Бәріңізге сәттілік. Алла ешкімге дерт бермесін. Алла бәріңізге шипа берсін. Ассаламу алейкум.